Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы Windows XP, Linux және сондай сияқты операциялық жүйелегі есептер мен утилиттер. Бүгінгі сабағымыздың жоспары: біріншіден кіріспе, даму тарих, операциялық жүйе, сервистік программалар және де утилиттер және драйверлер сияқты тақырыпты қарастырамыз. Осы заманғы жалпы тапсырмаларды атқаруға арналған компьютерлер, соның ішінде жеке компьютерлерде бағдарламалардың жегі үшін операциялық жүйені қажетсінеді. Жеке компьютерлерге арналған операциялық жүйе мысалдары ретінде келесілермен келтіруге болады. Мысалы, Microsoft Windows, Linux, MacOS және Unix. Операциялық жүйенің айырмашылықтарының бірі, бірнеше бағдарламаны бір уақытта жегуге мүмкін етеді және де бағдарлама жазуды оңайлатады. Себебі бағдарламаның жабдықтары басқару қажеті пайда болмайды. Бүкіл жабдық пен бағдарламалардың өзара әрекеттесуін операциялық жүйе басқарады. Бұған қоса, бағдарламаға жабдық пен басқа бағдарламалармен әрекеттесуге жоғары деңгейлі тілдесуді қамтамасыз етеді. Есептерді өңдеу режимі бойынша бір бағдарламалық және мультибағдарламалық режимді қамтамасыз ететін операциялық жүйелерді ерекшелеп көрсетуге бөлінеді. Сұхбаттық режимде есептеуіш жүйемен жұмысты ұйымдастыруы кезінде жеке қолданушылық және мультитерминалдық операциялық жүйелер туралы айтып кетуге болады. Операциялық жүйенің тарихына жүгінетін болсақ, операциялық жүйе тарихы жарты ғасырдай уақытты қамтиды. Бұл көбінесе есептеуіш аппаратураның және элементтік базасының дамуымен байланысты анықталады. Бірінші сандық есептеуіш машиналар 40-шы жылдың басында пайда болды. Операциялық жүйелерсіз жұмыс істеді. Ұйымдардың есептеу процесіндегі барлық есептер бағдарламалаушымен басқару пультінен қолмен істелінді. 50-шы жылдар ортасынан мониторлық жүйелер пайда болды. Олар тапсырмалар пакетін орындауда операторлар жұмысын автоматтандырды. 1965-1975 жылдары интегральным микросхемаларға өту компьютерлердің келесі ұрпағына жол ашты. Олардың өкілі IBM 360. 1981 жылы IBM PC дербес компьютерлер немесе Microsoft DOS операциялық жүйесі бір мезгілде пайда болды. Microsoft DOS фирмасының дисктік операциялық жүйесі ол IBM PC компьютерлеріне орнатылды. Microsoft Windows басқарғанда графиктік ортаны қолдануға бағытталған операциялық жүйе. Windows алғашқыда Microsoft DOS үшін графиктік баптау ортасы ғана болды. Осы кезеңде қазіргі операциялық жүйе қатысты барлық концепциялар мультипрограммалау, мультипроцестеу, кап-терминалды іс тәртіп, виртуалды жад, файлдық жүйелер қол жетуді шектеу және желілік жұмыстар жасалды. 60-шы жылдар аяғында ARPANET глобалды желісін жасау жұмыстары басталды. Ол интернет желісінің аттану нүктесі болды. Операциялық жүйе компьютердің барлық басты әрекеттерін, сондай қатар операциялық жүйенің басқаруымен іске қосылатын басқа программалардың жұмысын басқаратын көбінесе тұрақты сақтауыш құрылғыда тұратын машиналық кодта жазылған программа. Алғашқы компьютерлердің операциялық жүйесі болған жоқ. Себебі басқару программалары тек компьютердің нақты бір типіне арналған жазылды. Бірақ шалғайлық жабдықтарға стандарттардың пайда болуымен сан алуан компьютерлер үшін осындай жабдық пен әрекеттестіктің бірыңғай программаларын жазуға мүмкіндік туғызды. Операциялық жүйені жазудың екі жүйесі бар: тұрақты сақтауыш құрылғыға барлық жүйені жазу және қатқыл дискіден операциялық жүйенің қалған бөлігін тек жүктеу программаларын ғана жазу. Яғни операциялық жүйе машина жұмысын басқаруға толық жеңілдік беретін жүйе. Ол осы үшін арналған иілгіш не қатты магнитті дискіге жазылып қойылады. Сондықтан операциялық жүйені дискілік операциялық жүйе деп атайды. Қазіргі таңда дербес компьютерлер үшін кең тараған операциялық жүйелер ол Microsoft DOS, Windows 95 немесе Windows XP. Қазіргі таңда 7-8-10 деп бөліне береді. Сервистік программаларға келетін болсақ, әрбір адамның операциялық жүйемен жұмыс істеуін жеңілдететін программалардың тобы. Қолданбалы программалар арқылы біздер өз есептерді шығарамыз. Мұндай программалар қосымшалар тілі деп аталады.
қолданбалы программалар сан алуан, оларға қарапайым программадан бастап күрделі есептерді шығара алатын қуатты мамандандырылған жүйелерді мәтіндік процессор, графикалық редактор, баспаханалық жүйелер тағы басқа ғылыми мәселелерге арналған және жалпы көпшілікке қызмет ету кешендерін де жатқызуға болады. Утилиттер дегеніміз бұл операциялық жүйенің көмекші модульдеріне қатысты бағдарламалық өнім. Оларды көмекші бағдарламалар деп те атайды. Көмекші бағдарламалар әдетте пайдаланушының нақты есептерін шығаруға емес, есептеу жүйесіне қызмет етуге және оның жоғарғы тиімділігін арттыруға тағайындалған. Операциялық жүйенің және құралдардың жұмысымен байланысты арнайы типтік тапсырмаларды орындауға арналған бағдарлама утилиттерді көмекші бағдарлама деп атайды. Көмекші бағдарламалардың негізгі түрлері ол архиватор бағдарламалары, WinRAR, WinZip және де ақпараттардың резервтік көшірмесін жасайтын бағдарламалар ол APB Backup, Acronic True IMAGE және де антивирустық бағдарламалар Kaspersky антивирус, Dr. Web, Norton антивирус және тағы басқа. Коммуникациялық бағдарламалар Ventafax және тағы басқалар. Драйверлер дегеніміз операциялық жүйеге компьютердің белгілі бір құрылғысымен жұмыс істеу үшін мүмкіндігін қамтамасыз ететін қызметші бағдарламалар жиынтығы. Драйверлердің міндеттері жүйелік және қолданбалы бағдарламалардан түсетін сұраныстарды өңдеу, оларды физикалық құрылғыға